Ой, менің кусачкаларым бәрі құрсын өтпей қалыпты, құрып барып тазалап келейін, кір жүрмей деп. Бүгін кусачкаларымды жинап алдым да, как раз сіздер де адресін көріп аласыздар. Мен ол жерде уже 3 жылма 4 жылма болды. Кусачкаларымды қайратамын. Мынау үшеуін алып алдым, тағы біреу бар. Мен де үйде оны тәчтетейін ба деп ойланып тұрдым да, қалдырып кете салдым. Александр деген жігітке бар, тәчтететін болам. В общем, кусачкаларымды тәчтетіре келе жатырмын. Коммунальная 4 деген жерге қазір көретін боласыздар. Адрес мені тугиста осылай шығады, коммунальная 4. Мен уже келіп алып күтіп отырмын. Және де айтпақшы, магазин бар бұл жақта. Ол магазинде неше түрлі кусачкалар, фрезалар, барлық заттар сатылады, такой инструменттер. Во время работы түсірсем бола ма деп рұқсат сұрадым да, осылай түсіріп алдым. Қалай тәчтетіп жатқанын. Бұл жерде азаннан кешке дейін живой очередь, жазылып келмейсіздер, келе бересіздер. Александр деген жігіт, папасының аты да Александр, екеуі осылай істейді, кезектесіп отырып. Маған қатты ұнайды, қанша жылдан бері, қанша қыз рекомендация ретінде айтсам да, осылай жақсы тазалап береді. Еще фреза сатып алдым, мынандай. Фреза 21 номер. Так, синий насечка. Тура сол Александрлардың магазиннен келетін жолды көрсетіп атын, примерно ориентир осылай ұстайсыздар деп, жан-жағында не бар екенін түсіріп алдым. Келген кезде үстіп ориентир арқылы келсеңіздер болады. Тем более тугисті тоже салып қойдым. Ал жақсы, үйге қайттым.